Адамдарға өз қалауыңызды ықыласпен істетуге тырысыңыз. 1915 жыл Америка үшін қорқыныш пен үрейге толы болды. Еуропа халықтары бір жылдан аса уақыт тарихта бұрын-соңды болмаған қанды қырғын ұйымдастырып, өзара кескілесіп шайқасып жатты. Мұндайда бейбітшілік жайлы айту тіпті де мүмкін емес еді. Алайда бағын сынап көргісі келген Вудро Вилсон өзінің жеке көмекшісін Еуропаның қолбасшыларымен кездесу үшін кәрі құрлыққа аттандырады. Үлкен ерлік жасап тарих беттеріне есімін алтын әріппен жазғысы келген мемлекеттік хатшы Уильям Дженнингс Брайан бұл аманатты өзіне тапсыруын қатты өтінеді. Алайда Вилсон бұл іске өзінің досы және кеңесшісі полковник Эдвард Хаусты лайық деп табады. Мемлекеттік маңызы бар тапсырма алған Хаус ендігі жерде Брайанды ренжітіп алмай осы жаңалықты жеткізуге тиіс еді. Бейбітшілік эмиссары ретінде Еуропаға менің баратынымды естігенде деп жазады күнделігінде полковник Хаус. Брайан қатты қамықты, ол бұл іске өзін лайық көретін. Мен оған мемлекеттік хатшының бұл іспен ресми түрде айналысуын президенттің орынсыз деп тапқанын, Брайанның бұл іске араласуға басқалардың назарын аударуы мүмкін деп шешкенін жеткіздім. Оқиғаның қалай өрбігенін байқаған боларсыздар. Хаус Брайан сияқты мәртебесі жоғары ресми тұлғаға бұл іспен айналысу қол емес екенін, тіпті оның деңгейі емес екенін жеткізді. Ал бұл жауап Брайанның көңілінен шықты. Осылайша тәжірибелі де епті полковник Хаус ұсынған ісіңізді келесі адам қуана-қуана атқарарлықтай етіп жеткізе біліңіз деген адамдық қарым-қатынастың маңызды ережесіне сүйенді. Вудро Вилсонда Уильям Гибс Маккеуиді кабинет мүшесі болуға шақырғанда осы тәсілді ұстанды. Бұл кім үшін де үлкен құрмет еді. Дегенмен Вилсон бұл ұсынысты Маккеду өзін бұрынғыдан бетер маңызды сезінерлікті етіп жеткізе білді. Енді Маккедудің өзіне құлақ түріп көрелік. Вилсон өз өкіметін жасақтап жатқанын, менің қазына хатшысы ретінде жаңа команданың құрамынан көру өзі үшін үлкен құрмет екенін айтты. Вилсон адамның көңілін қалай табу керегін білетін, сондықтан ұсыныс жасалған адам ұсынысты қабылдау арқылы ұсыныс жасаған адамға үлкен көмек жасап тұрғандай сезімде болатын. Өкініштісі сол, Вилсон бұл тәсілді үнемі қолдана берген жоқ. Мұндай тәсілге жүгінгенде тарих басқаша өрбірмеді, кім білсін. Айталық, ақш-тың ұлттар лигасына қосылуы Сенат пен Республика партиясына мүлдем ұнамады. Бейбітшілік мәселесі бойынша конференцияға Элиот Руд, Чарльз Эванс Хьюз немесе Генри Хебет Лодж сияқты Республика партиясының белгілі өкілдерінің орнына өз партиясынан шыққан ешкім танымайтын адамдарды ертіп баруы халықтың ашу-ызасын тудырды. Ол республикалықтарды көзге де ілмейтін, лига жайлы идеяның оларға тиесілі екенін ауызға да алмайтын, осылайша адамдық қарым-қатынас мәселесін естен шығарғандықтан мансабынан айырылды. Денсаулығын құртып, өмірін қысқартып қана қоймай, Американың лигадан шығуына түрткі болды. Осылайша дүниежүзі тарихын басқа арнаға салып жіберді. Адамдарға қалауыңызды ықыласпен істетуге тырысыңыз деген қағидатты тек мемлекеттік қызметкерлер мен дипломаттар ғана қолданады деуге болмайды. Индиана штатының тұрғыны Дейл Ферре осы тәсілге сүйене отырып, балаларының біріне үй шаруасын қалай орындатқанын айтып беруге болады. Алмұрт ағашының астындағы шөпті шауып жүрген адам қайта-қайта жұмысын тоқтатып, жерге түскен алмұрттары теріп әуре болмас үшін Джеффке барлық алмұртты алдын ала жинап алуды тапсырдым. Оған бұл жұмыс онша ұнамады. Ол кейде мүлдем ештеңе істемей отырып алса, кейде алмұртты шала жинап кететін. Реніш білдіріп ұрсып жатудың орнына мен оған былай дедім: Джефф, екеуміз мынадай келісім жасайық. Алмұрттың әр себетіне мен саған $1 төлеймін, бірақ алмұртты ағаштан емес жерден теруің керек. Алайда егер сен жинап кеткен жерден алмұрт тауып алсам, әр алмұрт үшін сенен $1 алып отырамын. Қалай, келісеміз бе? Нәтиже мен ойлағаннан да асып түсті. Ол түсіп қалған барлық алмұртты жинап қана қоймады, сонымен қатар себетті толтыру үшін ағаштан алмұрт жұлып алмауын менің қадағалап отыруымды сұрады. Достары шақырса да, тума-туыс өтінсе де ешқашан көпшілік алдына шығып сөйлемейтін бір адамды білемін. Алайда ол жоқ деген сөзді айтпаудың шебері еді. Сондықтан оған ешкім ренжімейтін.
Ол қалайша өтінішті ешкімді өкпелетпей-ақ орындамайтын, әрине өзінің тым жұмысбасты екендігін айтпағаны белгілі. Ол былай еді: алдымен ол өзін шақырғаны үшін алғыс айтып, сосын бара алмағаны үшін кешірім өтініп, өзінің орнына басқа адамды жіберетін. Басқаша айтсақ, ол шақырушының ренжуіне мүмкіндік қалдырмайтын, және ол адам ойланып болғанша өз орнына басқа адамды ұсына қоятын. Курсымызға қатысқан батыс германиялық Гюнтер Шмидт өзі басқаратын азық-түлік дүкенінде жұмыс істейтін, ісіне дұрыс көңіл бөлмегендіктен сөрелердегі тауарлардың бағасын үнемі шатастырып жүретін бір жұмысшы жайлы айтып берген еді. Оның ісі клиенттерді әбден шатастырып, олардың ашуын туғызады. Осыған байланысты жұмысшыға айтылған ескертулер сөгіспен қабылданған қатаң шаралардан онша көп пайда бола қоймады. Ақырында бір күні Шмидт мырза оны кабинетінен шақырып алады да оның сөредегі тауарлардың бағасын қадағалайтын жаңа қызметке тағайындалғанын жеткізеді. Бұл жаңа жауапкершілік пен лауазым оның жұмысқа деген көзқарасын мүлдем өзгертіп, содан бері ол қызметін мінсіз атқарып келеді. Балалық дейсіз бе? Мүмкін, алайда құрмет легионы орденін тағайындап, оның 15 мың әскеріне таратып, 18 генералына Франция маршалы атағын ұсынып, әскерін ұлы армия деп атағанда, Наполеон соғыс ардагерлеріне ойыншық таратып бері деген сынға ұшыраған еді. Бұл сынға ол ересек адамдарға да ойыншық керек деп жауап беріпті. Атақ беріп марапаттау Наполеонға қалай көмектессе, сізге де солай көмектесері сөзсіз. Мысалы, гүлзарын таптап басып бүлдіріп кете беретін балалар көп жылғы досым Скарсдейлік Эрнест Кент ханымның ығырын шығарады. Ол балаларға жалынып та, ұрсып көрді, одан түк шықпайды. Ақыры ол жүгірмектердің ішіндегі ең тентегінің қолына билік беруге бел байлайды. Сөйтіп оны детектив етіп тағайындап, оған гүлзарға қарай аяқ басқан тентектерді ұстап беруін тапсырады. Мәселе осылайша өз-өзінен шешіле кетті. Оның детективі аула сыртына от жағып, оған темір қыздырып, баса көктеп жүретіндердің аяғын күйдіруге дайын отырады. Адамның көзқарасын немесе мінез-құлқын өзгерткісі келген кез келген көшбасшы төмендегі ережені жадында сақтағаны жөн. Бірінші, шынайы болыңыз. Қолыңыздан келмесе, ешкімге уәде бермеңіз. Бас пайдаңызды ұмытып, төңірегіңізге қандай пайда тигізе алатыныңызды ойлаңыз. Екінші, өзге адамнан нақты нені қалайтыныңызды анықтап алыңыз. Үшінші, өзіңізді басқаның орнына қойып көріңіз. Ол адам сізден нені қалауы мүмкін екенін өзіңізден сұрап отырыңыз. Төртінші, ұсынысыңызды қабыл алған адамға бұл ұсыныстың қаншалықты пайда келтіретінін ескеріңіз. Бесінші, ықтимал пайда ол адамның қалауына сай келетін болсын. Алтыншы, сіз қандай да бір өтініш айтқан кезде өзге кісі де бұл іс оның өзіне де пайда әкеледі деген ой қалыптасуы керек. Біз өтінішімізді айталық, төмендегідей қысқа бұйрық түрінде жеткізе аламыз. Джон, ертең бізге клиенттер келеді, сондықтан қойманы реттеп қою керек. Оны сыпырып, бумаларды сөрелерге рет-ретімен орналастырып, жинап қой. Немесе бұл тапсырманың Джон үшін де маңызды екенін көрсетеді етіп, бұл ойды былай жеткізуге болады. Джон, бір шаруа шығып тұр. Бұны қазір істемесе кейін кеш болады. Ертең осында біздің жұмысымызбен танысу үшін біраз клиент келгелі жатыр. Оларға мен қойманы көрсетсем бе деген едім. Алайда оның жайын өзің білесің. Сондықтан оны тазалап, бумаларды сөрелерге қойып шықсаң, компания үшін үлкен қызмет атқарған болар едің. Бірінші айтқаныңызды Джон ықыласпен орындар ма екен? Бұйрық оның жүрегіне жол таппайтыны анық. Алайда бұл жұмысқа оның да мүдделі екенін көрсеткен екінші тәсіл оның тапсырмаға жауаптырақ қарауына түрткі болады. Қоймасын мақтан ететінін, компания үшін үлес қосқысы келетінін сіздің білетініңізді түсінсе, ол сізге қуана-қуана көмектеседі. Бұл тәсілдерді қолдансақ, адамдар айтқанымыздан шықпайды деп ойлау аңғалдық болар. Дегенмен көптеген адамдардың тәжірибесінен көріп отырғанымыздай, бұл тәсілдерді қолданып, жетістігіңізді 10% ғана арттыра алсаңыз, онда сіз көшбасшы ретінде 10%-ға алға жылжыдыңыз деген сөз. Бұл сіз үшін нағыз жеңіс болмақ. Адамдарға өз қалауыңызды ықыласпен істетуге тырысыңыз.